Бәріне сәлем, достар! Сіздермен Нариман KZ. Бүгін сіздермен Skywars Team Normal Mode ойнайтын боламыз, достар. Кеттік. Rango Play деген баламен ойнаймыз. Қазір көршілерімізге барып өлтіреміз. Йо, откинуть етіп жібердім. Өлді ма ол бірақ? Өлген жоқ. Ассист берді, ассист. На, бір килл, на, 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 на. Все, достар. Бір килл, бір ассист, нормально. Ойынның басында нормально. О, мынау мына жақта жүр ғой. Так, мынаны блок бере салайық. Бес ақ бар ғой Ранговың. Иә, достар. Алдыңғы ойын қалай болды, жақсы болды ма? Айтасыздар, 11 лайк жинапсыздар. 50 просмотрда жинап, 11 лайк жинапсыздар, нормально, достар. Подписчик саны да өсіп келе жатыр сіздердің арқаларыңызда. Барлығы мына қазірше Ранго строить етіп жатыр, біз оны тосып тұрайық. А то это құлатып тастайды. Біз қарап отырамыз арттан. Келіп қалмасын деп. Все, достар, центрға кеттік. Так, аналар жоқ пока что. Иә, достар. О, спид берді. Ішіп алайық спидімізді. Иә. Так, бір килл, иә. Төрт адам қалды бізден бөлек. Қазір өлтіреміз. Осындай керемет монтаж көрдіңіздер, достар. О, міне жүр пацандар. На, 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 на. Подсос қой, достар. Екі килл, иә. Киініп аламыз. Міне жақта жүр екен адамдар еще. На, на, на. Золотой, но бізден жақсы бронясы, бірақ болды. Өлді, үш килл, достар. Яблоканы беріп тастайық мынаған. А то бізде хп толып тұр, одан аз хпсы. Аха, меч там мощный. Fire aspectпен. А, жоқ, fire aspect жоқ екен, достар. 6-5 деген меч қой. Так, пацандар қайда? Тағы пацандар. Мында вроде ештеңе жоқ. А, ар жақта жүр екен ғой пацандар. Қазір тез баруға тырысамыз, достар. Үстімен барайық бәле. А, жоқ. Астымен бару керек, достар. Қазір бұларды өлтіруге тырысамыз. Тез жүгіреміз. Олар бізді көріп қойды. Ай, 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 ай. А, міне келді. На, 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 на. А, екіншісі келді. А, на, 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 на. Е, достар, жеңіс. Төрт килл, достар. Ал біз екінші ойынымызға кеттік, кәнекей. Мінекей, достар, екінші ойынымыз Рангомен тағы да ойнайтын боламыз. Оның дауысы естілмей жатыр, иә, видеода. Бәрі де жарайды, бола берсін. Нормально, бронялар бар. Мына досымызға, Рангоға берейік. На. А, аналарда күшті кит, скелет қойып тастайтын. Вообще мощный кит негізі. Біздің хпымыз кетіріп кетіріп алады, потом келеді дегендей. Соның тактика ғой. Главное, скелет қылып қалмау керек енді. Сондай киттен енді, әрине, өкінішке орай, бізде жоқ ондай кит. Бізде болса, бізде қойып ше ондай. Скелеті бізге баруымызға мешать етеді. Қараңыздаршы, міне, строить етуге мүмкіндік бермейді. Атып, атып өзін. Қазір өлтіре саламын, если что, иә, керек болса. Міне, көрдіңіздер, блок қойып, әзер қоясың блокты. О, спид. Спид ішіп аламыз қазір. Все. Қазір переміз, барамыз да. Міне, достар, алғашқы киллдарымыз дайын сияқты. О, АФК. Екі килл, достар. Нормально, иә, достар. Видео жақсы шығып жатса ма? Жақсы шығып жатса, лайк қойыңыздар, достар. 10 лайк негізі жақсы жиналып жатыр, иә? Жақсы, келесі видео 15 лайк болғанда шығатын болады, достар. Сіздерге бір сондай тапсырма десек те болады. 15 лайк жинайық, сонда келесі видео шығады. Себебі мен өткен видеоларымда, үш видеода ма, солай 10 лайк жинадыңыздар дедім. Сіздер 10, 12, 11 лайк жинадыңыздар. Жақсы, енді 15-ке шамаларыңыз келе ме, көрейік. Видеолар өте қызықты шығып жатыр, иә? Негізі сол 15 лайк жинайық енді, достар, иә, өздеріңіз естідіңіздер. 15 лайк енді жинау қиын болмайды деп ойлаймын. Әрқайсыларыңыз бір бірден лайк деген нені, тетікшені бір рет бассаңыз болды. Ол мен үшін қаншама не, орысша айтқанда, удовольствие сондай. Қазақша қалай еді, ұмытып қалдық осы. Иә, достар, каникулда көбірек видео салып тастайық, себебі сабақ басталған кезде, сабақ дегендей, видео түсіруге уақыт аз болады. Сондықтан каникулда көбірек видео шығаруға тырысамыз және тез тез күн сайын шығару керек бізге, иә. Ал бірақ сіздер сол үшін 15 лайк жинау керексіздер келесі видеоны шығару үшін. Комментқа да жазып кетемін. Кейбіреулеріңіз видеоны көрмейсіңдер до конца. Көріңіздер бірақ видеоны, кейбіреулердің жағдайлары болмай жатады. Мә, достар, жеңіс! Екі киллмен жеңіске жеттік. Ал енді қош, сау болыңыздар, достар.